кітап оқуға уақыт таба алмайсың әрине мына заманда, бірақ жаның қаласа оқуға болады. Мен алда педагогика Мағжан Жұмабаевтың кітабын тапсырыс берген болатынмын. Енді бұл енді келіп тұр. Бүгін демалғым келіп тұр еді, бірақ оқығым келіп бара жатыр. Алда сүйекші повесті Дулат Исабековтың кітабын оқығанмын, және Ұлпан. Оған дейін енді кітаптар көп оқып жатырмын ғой, бірақ ең осы жақында оқыған кітаптарымның бірі осылар. Сүйекші повесті мен үшін өте ауыр болды. Жүрегімді кәдімгідей сыздатып, кәдімгідей ішкі жан дүнием деген арпалысып, алай дүлей от боп жанып, кәдімгідей өксіп жыладым ғой. Мен осы кітапты оқығанда өксіп жыладым. Мен олай кітап оқып, олай толқымаған екем, шынымды айтсам. Мына кітап мен толқындырды ғой. Кәдімгідей бір деген адамның жан дүниесін бүйтіп аузыңа асып, қолымды салып, жүрегімді жұлып болады мына кітап. Себебі бұл кітапта бір кісінің, сүйекшінің, яғни сол жерде үндемес деп қойған оның есімін, ол кісінің шын аты Тұңғыш, бірнеше ат қойылған бұл кісіге. Тұңғыш деген есімі болған, жаңағы ата тегі, тамыры кім екенін білмейді бұл кісі. Өзінің әкесі құдық қазатын кісі болған, бұл кісі жаңағы өмірінің соңында осылай сүйекші болып, жаңағы мола қазатын болған. Енді өмірі өте қиын. Қазіргі өмірмен салыстырғанда адам оқымаса күні қараң. Адамның мінезі болмаса ол адамда мысы болмайды, және мінезің болмаса сен бұл өмірден жеңілдің деген сөз. Мінезің болу керек, өзің не қалағанды білу керексің, алдағы арман мақсатың айқын болу керек. Соған жету үшін, жету жолында не үшін жетуім керек? Не үшін маған ол арман керек? Не береді ол маған деген адамда іштей бір тірек болу керек. Мына кітапта сондай бір ешқандай мүмкіндігі жоқ заманда, анау бір дым, ешқандай адамдардың өзінде ешқандай білім жоқ, саналары да төмен. Яғни адамдар ол кезде білімге де құштар бола алмаған, өмірдің азабы көп болған ол заманда. Сол жерде бұның әкесіне жала жауып, мал бересің, немесе қолыңдағы балаңды бересің дейді. Сонымен бұл мал мүлігі болмаған соң, әкесі осы Тұңғышты сол кісіге береді. Яғни байдың баласы өліп қалады, соны әкесіне жала жабады. Сол жерде бұл баласын тастап кетеді, баласын аламын деп құдықтарды қазып сөйтіп өмір сүреді, аяғында әкесі де мерт болады. Баланы ала алмайды, яғни бала тұл жетім болады, шешесі де жан тапсырып қайтыс болады. Сонда бұл жерде білім алмаса, дамымаса, өспесе күнің қараң. Маған ең бір ойыма салған дүние осы. Қазір көбінесе бізде не жастар оқымайды, не егде жастағы кісілер кітап оқып, газет оққанын көрмейсің қазір. Байырғыда менің атам көп оқитын газетті. Мысалға мен атамның оқымағанын білмеймін, бірақ менің атам үнемі таңертең сыртқа шықсам бейтіп қойып газетті оқып отыратын таңертең. Қазір газет оқып отырған адамды көрмейсің, телефон қарап отыратын ата әжелер бар, бірақ білімді, саналы, ойын әдемі жеткізетін адам қазіргі таңда кемде кем. Сол үшін де оқыңыздар, дамыңыздар, көріңіздер. Өзі бұл кітаптың сыртында да жазып қойған ғой, Қасым баспасында, Қасым кітапханасы, талап қыл артық білуге, артық білім кітапта, ерінбей оқып көруге дейді. Сондықтан да оқыңыздар, білім алыңыздар, дамыңыздар. Сіздермен бірге мен Жанар Қажымғали, пайдалы болса тіркеліп, достарыңызбен бөлісе отырыңыздар.